Облыс аумағында бұл 300-ге жоқ стихиялық қоқыс үйіндісі бары анықталды. Бұл космомониторинг деректері бүгінге дейін 89% жойылды. Ең көп тіркелгені қала аумағы болып отыр. Жыл сайын ғарыштық түсірілім арқылы қала аумағы мен бірқатар аудандарда заңсыз қоқыс үйінділері анықталады. Биыл 293 нүктесі табылып 89% жойылған. Аудандарға келсе, Қарғалы мен Храмтауда толықтай тазартылды. Алғамен Мәртөк аудандары ғана қалып отыр. Мәртөк ауданында 69 және 88% қалып отыр. Жақсарылған жұмыстар, қалғаны жаңғыртып отқан 293-тің 261-і жойылды. Енді 32-сі қалып отқан жер. Бұл негізі күрделі, неге ол күні бүгін жойылмай отыр, жұмысы қиын жүріп отыр. Себебі ол қазіргі сол аудандарда полигондар бар, қатты тұрмыстық қалдықтар. Сол полигонның өзінің шекарасынан шығып кеткен жерлері, яғни ол бөлігі жатқан қалдықтар емес, сол полигонның айналасында жатқан. Әйтпесе ол және ең ірі қалдықтар болып есептеледі. Жыл сайын қайталанып келетін үрдіс, себебі тұрғындардың да сұрайтынымыз, заңсыз қалдықтарды орналастырмай, оны арнайы бекітілген полигондарға шығарса деген ұсыныс беріледі. Анықталған стихиялық қоқыс алаңдарының көп бөлігі шаһар аумағында. Қазіргі кезде 117 қоқыс алаңдары, заңсыз қоқыс алаңдары анықталған болатын. Жылдың басынан қазіргі кезде Алматы ауданында 74 қоқыс алаңдары болатын болса, Астана ауданында 43 қоқыс алаңдары анықталып отыр. Қазіргі кезде 260 миллион теңге бөлінді. Бұл жұмыстар толықтай атқарылып жатыр. Мысал айтатын болсақ, қазір Астана ауданында 6 қана қалып тұр, бірақ оларда барлығы ескі полигонның аумағында орналасқан. Ақтөбе заңсыз қоқыс алаңдарын жою бойынша елімізде 4-ші орында. Айта өтейік, алдағы уақытта заңсыз қалдық шығарғандарға әкімшілік жауапкершілікті ұлғайтып, айыппұл көлемін өсіру қарастырылып жатыр. Жансая Абдикарым, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.